Ал Петропавл қаласында мүмкіндігі шектеулі балалар өз өнерлерін көрсетті. Орталық алаңға келген қам көңілі балғындар концерт ұйымдастырып, ән мен жырдан шашу шашты. Сонымен қатар жиналғандар фото көрмені тамашалай алды. Жеткіншектер сән үлгілерін де паш етіп, түрлі байқауларға қатысты. Осылайша кембағал бүлдіршіндер шығармашылық қырларын танытып, өз мерекелерін бірінші рет бірге атап өтті. Бүгінгі таңда облыс бойынша Даун синдромына шалдыққан 93 бала есепте тұр. Бірінші рет севатыр осындай мейрамды біздің балаларға. Ана жыл жай парка келіп ойнап, аттракционға келіп кеткеміз. Участие никакой дектеме болмаған. А осы жылы осында организовано бәрін етіп атырмыз.